Қайырлы кеш, қадірлі ағайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, бүгін 64 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ал еліміз бойынша 5417 адам бұл індетті жұқтырған, өкінішке қарай оның 32-сі көз жұмды. Қадірлі ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде жолдаңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар. Қоңырау күтеміз. Ал бүгінгі студия қонағы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігіне қарасты Масғұт Айқынбаев атындағы ұлттық ғылыми орталығы филиалының директоры Алмас Бердібеков мырза. Алмас мырза, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Алдымен әріптестерім әзірлеген бейнесюжетке назар аударайық. Содан кейін сұхбатымызды бастаймыз. Коронавирусты анықтайтын қазақстандық тест қолдануға дайын. Шағынғана пластикалық құрылғы адам ағзасында аурудың бар жоғын лезде анықтап береді. Оны ұлттық ғылыми орталық мамандары бір айдың ішінде жасап шығарған. Биологтардың айтуынша, тест жасанды синтез жолымен және полимеразды тізбекті реакция негізінде әзірленді. Отандық ғалымдардың еңбегіне шетелдік ұйымдарда оң бағасын беріп пайдалануға рұқсат еткен. Бас санитар-дәрігер Айжан Есмағамбетова әзірге бұл құрылғыны санаулы ғана шығаратындарын айтты. Себебі сапасын зерттеу мен жетілдіру жұмысы әлі де жалғаспақ. Коронавирусты анықтайтын жедел тест бізде тапшы болғанымен, өзге елдерде оның түр-түрі бар. Мәселен, қазір Қытай дәріханаларында 25 түрі сатылымда. Алайда сертификаты болғанымен, оның қаншалықты дәл нәтиже көрсететіні дәлелденбеген. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры қазір жұқпалы инфекцияны анықтаудың ең тиімді жолы тест екенін мәлімдеді. Барлық елге айтарымыз бір ғана қарапайым нәрсе. Коронавирусты жылдам анықтаудың бір ғана жолы жаппай тест сынамасын алу. Елімізде сәуірдің соңынан бастап COVID-19 инфекциясына жаппай тест жүргізу басталды. Осыған байланысты Алматы облысында бірқатар азаматтардан тегін сынама алу қарастырылған. Мұнымен денсаулық сақтау министрлігіне қарасты ұлттық ғылыми орталығының филиалы айналысуда. Алмас мырза, енді жаңағы сюжеттен өзіңіз көргендей, облыс бойынша осы тестті алумен өздеріңіз айналысып жатырсыздар. Дәл қазіргі уақытқа дейін бұл тест алып қашан басталды? Және бүгінгі күнге дейін қанша адам қамтылды, кімдерді қамтыды? Осыдан бастайықшы. Енді біздің Талдықорған обаға қарсы күрес станциямыз осыдан бір жарым ай жұмыс істеуді бастады. Осы коронавирусқа қарсы. Бүгінгі таңда екі зертханамыз жұмыс істеп жатыр. Біреуісі осы Талдықорғанның қаласында станцияда стационарлық зертханамыз, екіншісі жылжымалы зертхана Қарасай ауданында Қаскелең қаласында орналасқан аудан ауруханасында. Ең алғашқы біз жұмыс істеген бастағанда бізге Қытай Республикасының тестілері келген, сонымен жұмыс анализі солармен тексеріп бастағанбыз. Содан кейін осыдан 3-7 бұрын отандық тестілеріміз келді. Оның біздің орталық, ғылыми орталығымыз шығара бастады. Ең басында Қытай ғалымдар геномның анықтап әлемге таратқан кезде, сол кезде сол геномға қарап, осы вирустың РНК-сын біздің ғалымдар соған адамның денесін ішінде табу үшін сол біздің отандық тестілерін шығарып, жасап, тіркеуден өткізіп, бізге жіберіп жатыр енді. Біз сонымен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Отандық тестпен, шетелдік тестпен бастадық дедіңіз жаңа өзіңіз. Ел ішінде бұл Қытайдан алдырған тесттердің адамға қауіптілігі де жоқ емес деген бар. Қаншалықты рас? Маман ретінде айтыңызшы. Ешқандай қауіпсіздік жоқ оның. Тест деген ол тек қана вирустың организмде бар жоғын ғана анықтайды. Вирус организмде бар болса, оны анықтайды, жоқ болса, жоқ дейді. Жақсы, бүгінгі күнге дейін қанша адамды қамтыдыңыздар? Және олар кімдер? Бүгінгі күнде, жаңа ғана маған ақпарат келді, 8 мыңнан астам адам анализден өткізді. Алматы облысы бойынша? Алматы облысы бойынша, ол тек қана біздің зертханаларымыз. Бізбен қатар тағы орталық сараптама зертханасы істеп жатыр осыған. Олар да
олардың үш лабораториясы бар, осы Алматы облысымызда. Негізді Алматы облысында 5 лаборатория жұмыс істеп жатыр, оның екеуісі біздікі. Сол біздің неміз 8000-нан астам адам өткізілді тестті. Мен осы жерде нақтылағым келеді. Бұл тестті қарапайым қала тұрғындары, облыс тұрғындары ала ала ма? Жоқ, жауапты жаңағы мамандар, осы вируспен күресіп жатқан мамандар алып жатыр ма? Кімдер алып жатыр? Соны ашып айтыңызшы. Қазіргі таңда жаңағына ВОЗ-дың директоры айтып кетті ғой, жаппай тестілеу маңызды. Соған қарай біздің Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігері қаулысында осы тестілеуге қандай контингент жататынды анықтады. Біріншіден олар медицина қызметкерлер. Нақ осы әндетпен күресіп жатыр деген қауіптілік жоғары, иә. Қауіптілік жоғары. Содан кейін аурулар. Олармен қарым-қатынаста болған кісілер, хронический ауру бар адамдар, жүкті әйелдер, сондықтан блокпостта тұрған адамдар, әкімшіліктің кісілері, полиция қызметкерлері, мына әлеуметтік жерлерде, мекемелерде солардың қызметкерлері мен тұлғалары. Сондай контингент кіреді. Жақсы, қолдарыңызда қандай да бір осы тест тапсыруға міндетті, тиісті деген жаңағы мамандық иелерінің тізімі бар ма қолдарыңызда? Әлде қамтылмай жатқан тапсыруы тиіс. Мәселен, оны сұрап тұрғаным, сіз жаңағы дәрігерлерді айтып жатырсыз, блокпостта жұмыс істеп жатқан полиция қызметкерлерін айтып жатырсыз, әкімшілік қызметкерлерін айтып жатырсыз. Дәл Алматы облысының журналистері бұл мамандық иелерімен тығыз қарым-қатынаста жүр. Сіздердің тізімдеріңізде біздің әріптестеріміз бар ма? Ол тізімді мына біздің Алматы облысының тауарлармен департаменті солар арқылы анықталады, денсаулық басқармасымен бірге. Осы Алматының жататын контингенті сол кісілер анықтады. Соның ішіне сол кісілерден білуге болады. Журналистер кіре ма, сол жерге кірмей ма. Демек, сол кісілер кімді белгілеп береді, сіздер содан ғана, сол мамандық иелерінен ғана тест аласыздар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Қайырлы кеш. Коронавирус инфекциясына байланысты сұхбат болып отыр екен. Мен бір толғандырып жүрген сұрақ бар еді. Осы Талдықорған қаласында осы вирусты анықтайтын тест орталығы бар ма? Қай жерге барып тапсыруға болады? Және де ол ақылы түрде тапсыруға бола ма? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, орынды сұрақ. Енді қала тұрғындары қарапайым өзін жаңағы тапсырам білгім келеді, менде вирус бар ма жоқ па дейтін азаматтар үшін. Енді біздің зертханалар ондайға біз тегін жасаймыз, жаңа мен айтып кеткен контингентті ғана. Қарапайым адамдар бізге тапсырып жасалмайды. Ал енді егер тапсырам деушілер болса қайда барады? Тапсырам деушілер болса, қазір сондай сұрақ қарастырылып жатыр. Мына Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында кейбір жеке меншік зертханалар жұмыс істеу бастаған. Олимп мысалы. Біздің облыста сондай жұмыстар жүргізіп жатыр қазір. Енді жақында сондай жұмыстар нетіп жасауға болады. Қазір біздің зертханалар ондай жұмыстарға кіріскен жоқ әлі. Жақсы, Алмасымыз, жақсы. Енді алдағы уақытта жалпы барлық адам осы тесттен өтуі керек деген қазір дүние жүзінің алдында сондай бір мақсат тұр. Себебі барлығын тексеруден, жіті бақылаудан өткізу керек. Алматы облысы бойынша барлық азаматтар алдағы уақытта өтуіне қандай да бір мүмкіндік бола ма тест тапсыруға тегін? Оны қамтамасыз ете аламыз ба? Оны қамтамасыз ету мәселесі енді көтерілді ме ондай мәселе? Ондай мәселе көтеріліп жатыр. Ол тағы да неге байланысты ғой? Тест қанша тест жасалынады, сырттан шетелден қандай тестілер алып келеді, өзіміздің отандық тестілер производство тұра ма, тұрмай ма. Сондай мәселелер шешілсе, жаппай
барлық адамдарды тестілеуден өткізуге болады деп ойлаймын мен. Алдағы уақытта қарастырылады дейсіз бе? Қарастырылады. Жақсы. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Сондықтан қандай да бір студия қонағына сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. 400109 біздің байланыс нөміріміз. WhatsApp әлеуметтік желісіне де хат жолдаңыздар. Міндетті түрде жауап беретін боламыз. Алмас мырза, енді сіз бұған дейін өзіңізде сол тест тапсырған боларсыз. Тест қалай тапсырылады? Осы жөнінде айта кетейікші. Бұл қандай тест? Бұл тест адамның денесінен РНК-сын, вирустың РНК-сын іздейді. Бұл тест медицина қызметкерлер, медицина мекеменде алады өздері, дайындалған медбикелер. На мұрын мен ауыздың мазогын алады. Ауызын таяқшалар арқылы. Ауызын таяқшалар арқылы. Специальный средаға салынат, соны бізге алып келеді. Сізбен бізді тамашылап отырған көрермен үшін түсінікті болсын деп сұрап жатқаным ғой. Жалпы әдетте біз жаңағы анализ тапсыру үшін дейміз ғой. Ашқарында баруымыз керек таңертең деген сынды. Бұл тесттің қандай да бір талаптары бар ма? Жоқ, алдына бере ме? Бұның талабы оның алдында ауыз мұрынды шаймау керек. Осы күйінде келу керек, медицина қызметкері сол кезде ауыз мұрын шайған кезде вирус шайылып кетуі мүмкін. Солай болмасы үшін өзіңіз келесіз. Аш қарын ба, ол маңызды емес. Оған қарамайды. Ал бізде, мәселен, шетелдіктер кеуде қуысын жаңағы сканерге түсіру арқылы анықтап жатады. Өкпені түсіру арқылы. Бізде ондай мүмкіндіктер бар ма жалпы? МРТ дейсіз ба? Бар. Бізде... Ол жөнімен де қарастыра ма осы жаңағы медицина саласында өздеріңізде? Арнайы бізде медициналық мекемелер бар ғой. Олардың ішінде реанимационный палата, палата интенсивной терапии дегендер болады. Соның ішінде аппараттар бар. Дәл осы вирусты анықтайтын? Дәл осы вирусты, осының вирустың симптомдарын анықтайтын. Бәріне дайын біз. Жақсы, енді бұл тапсыратын жаңағы тесттің 100%-дық сенімді ме? 100% сол вирустың адам бойында бар екен анықтап бере алады ма? Анықтап бере алады. Бұның ең бастысы любой анализдің несі, ең бастысы қалай алынады ол. Бәрі дұрыс алынса, сол медбикеге байланысты. Ол кісі қалай дайыны ғандай, қандай немен алады. Сосын ана алынған уақыттан кейін біздің зертхана кегешін уақыттың ішінде суық түрде алып келіну керек, уақыты бір тәуліктен аспауға керек. Сол бәр орындалса, ол 100% анықтап береді сол. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіз бар екен, байланысқа қосып алайық. Кеш жарық көрермен. Маған енді тікелей. Тыңдап тұрмыз көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Менің сауалым жаңағы коронавирусқа қарсы, мысалы, медсестра бар, фельдшер бар, жүргізушісі бар, жаңағы скорый помощьті. Соларға өкіметте бөлінген ақша, мысалы. Үш категорияда бөлінді ғой. Иә. Соның жаңағы 212.500 теңгені неғып шопырларға жаңағы толық бермей жатыр. Сонан кейін жаңағы медработниктерге, сонан кейін жаңағы машинаны тазалап жүрген адамдарға, сонымен жағы инфекцияның бәрін жағы тазалап атқан орындағы жұмысшыларға бәріне толық жағы өздеріне сондай бір процентпен ақша бөлінбей ма. Ең негізгісі жағы бөлінген ақшаны водительдерге, мысалы, жағы жүргізушілерге, соны толық бермей отыр. Оны қалай түсінуге болады? Ол президент шығарғанда 212.500 теңген беру керек деген бір ай берілді. Одан кейін кісінің бәрін жаңағы кім коронавирусқа шықты, соған береміз. Болмаса қанша сағат істедіңдер, соған береміз деп бөліп тастады. Рахмет көрермен. Сауалыңыз түсінікті, хабарласқаныңызға рахмет. Енді Алмас мырза, сізбен бізге қатысты сауал емес. Десе де хабарласып отырған көрерменіміз, енді біздің еңбегіміз еш тұзымыз сор болады ма? Дәл осы індетпен күресіп жүрген азаматтардың бірі біз дейді, сөзінен байқасақ, жедел жәрдем жүргізушісі сынды. Қандай да бір пікір айта аласыз ба? Бұл енді арнайы штабтың жаңағы мынау сес мамандарының жаңағы басшылардың тағайындайтын, жоғары жақтан тағайындайтын көмектер ғой енді бөлінетін.
Бұл кісінің сұрағы түсінікті. Енді біздің Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі өз бұйрығында айтқан, осы үш категория бөлінген. Сол әрбір облыста арнайы комиссия құрылған. Сол комиссия шешеді. Әрбір мекеменің басшысы тізімін береді. Қандай адам қанша уақыт қай жерде жұмыс істеді. Сол тізім бойынша комиссия қарайды, категорияға бөледі, бүткіл ақшасы сонымен төленеді. Нақты жауап бере алмасақ та, бұл кісі дәл қазір кімге жолығу керек, қайда хабарласу керек, кімге жүгіну керек, түсіндіре кетейікші? Ең бастысы өз басшысына бару керек. Сол өз басшысы айту керек, осындай табелдер бар, қанша уақыт, қай уақыт, қандай немен істеді. Сол комиссияға шығады, тізім бойынша ақша төлену керек. WhatsApp әлеуметтік желісіне де хат келіп түскен екен. Енді хаттың ауанына байқап тұрсақ, Жетісу телеарнасының бүгін бағдарламасы естіп жатқан ақпарат бойынша Талдықорған қаласында індет шықты дейді. Бұл рас па? WhatsApp желісінде осындай хабар көптеп таратылып жатыр дейді. Енді сіз жаңағы мынау вирус жұқтырған адамдар, сондай жұқтырды деген қауіппен келген адамдардың барлығынан біз тест аламыз деп тұрсыз. Содан кейін бұл сауал жолдап жатқан шығар. Жалпы бұл рас ақпарат па? Сіздің зертханада кездесті ме? Қазір уақытқа мен айта алмайым. Біздің зертханадан бүгін шыққан жоқ. Оң нәтиже шыққан жоқ. Біздің зертханадан ол сұрақты мен нағыз қазір айта алмайым. Бар ма жоқ? Жақсы, Алмас мырза, бұған дейін мәселен карантинге кеткен Алматы қаласында белгілі ауруханаларда көптеген дәл осы індетпен күресіп жатқан ақ халатты абзал жандарымыз, дәрігерлеріміздің бұл індетті өздеріне жұқтырып алғандығы, жұқтырмағандары тіпті қарсы екенін, жаңағы тесттің қолына берілмегені, жаңағы ешқандай анықтамасын қолына алмаған жөнінде үлкен даудамай болды. Отандық телеарналар көрсетті, әлеуметтік желіде бұған шулады. Енді жалпы осы дәрігерлердің қауіпсіздігі үшін олардың киім киюі қалай болуы керек? Сол індетпен күрес уақытында жаңағы ауруханаға, емханаға кіргеннен бастап, соның барлығын түсіндіретін осы сіздердің орталық па? Біздің де жұмысымыз бар арасында. Негізі әрбір медицина қызметкерлі өздерін дайындау керек. Біз ондай жұмыстар жүргіземіз. Біз аса қауіпті инфекциямен жұмыс істегендіктен жылда осындай медицина қызметкерлерін дайындаймыз. Бірақ біздің күшіміз бәріне жетпейді. Біз дайындап шыққан кезде олар өздері айына бір рет, жетісіне бір рет өздері графиктерін қояды, сонда жатқызылар жүргізеді. Енді мына пандемия жаңа жылдан бастап бер келе жатыр ғой. Енді медицина қызметкерлер бәрі үйренді деп ойлаймын мен. Олар қазір күнделікте сонда аурулармен өздері жұмыс істеген кезде өз-өздерін қорғауды үйренді деп менің ойымша уже жұмыстарды жүргізіп жатыр олар. Жақсы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Сәлеметсіздер ме, кеш жарық. Сәлеметсіз бе. Қазір тест туралы айтып жатырсыздар ғой. Жалпы тест тапсырғаннан кейін оның нәтижесі қанша уақыттан кейін шығады, яғни белгілі болады, соны білгім келіп тұр. Жақсы, рахмет. Көрермен, сауалыңыз өте орынды. Иә, тест тапсырғаннан кейін әрбір азамат қанша уақыттан кейін жариялайсыздар, белгілі болады? Сұрақ түсінікті. Анализ бізге келіп, біз оны қабылдап алғаннан бастап 6-7 сағаттың ішінде нәтижесі шығады. Бұл адам бойындағы вирустың бар екенін сіздердің орталыққа барып тест тапсырғаннан кейін бір рет тапсырғаннан толық анықтала ма, жоқ екінші рет тағы да қайталап тапсыру мүмкін бола ма? Қалай болады? Жаңа мен айтып кеттім ғой, оның қалай жолы қалай бол, бәрі дұрыс болса, ол анықталады. Вирус бар болса. Демек, жаңағы тестті алып отырған дәрігер ешқандай салғырттық танытпай, барлығын қалай алу керек, солай орындаса, онда 100% бар жоғын айтып береді дейсіз ғой. Жақсы, түсінікті. Енді мынау сіздердің мекеме, жаңа өзіңіз айтып тұрсыз, аса қауіпті инфекциялармен күресу, жаңа ұлттық ғылыми орталығына қарайды. Негізгі міндеті аса қауіпті осы инфекцияларды зерттейсіздер. Қазір тест сынамалары мен дезинфекциядан өзге қандай іспен айналысып жатырсыздар?
Қазір нағызы осы коронавируспен айналысып атырмыз. Өз жұмысымызда жоспар бойынша жүргізіп атырмыз. Сол жоспарлы жұмыстарыңыз кейінге қалып қойған жоқ па дейміз ғой? Кейінге қалып қойған жоқ. Біздің мамандар мына зерханада істеп атқандар осы жерде бөлінді, жаңа жылжымалы зерханаға кетті. Енді қалғандары өз жоспар бойынша қазір біздің жұмысымыз негізі далада жүреді. Эпизодиялық тексеру бізде басталды. Негізі Алматы облысында біз 5 эпи жасақ шығардық. Солар қазір жан-жаққа таралды. Осы Алматы облысының обаның ошақтарында жұмыс істеуді бастады. Енді мынау дәл қазіргі уақытта әлемдік және отандық ғалымдар қалт жібермей жіті бақылап отырған бір нәрсе ол вакцина мәселесі. Тест айтқаннан кейін енді вакцинаны да бір айта кеткеніміз жөн шығар. Бақылап отырған шығарсыздар сіздерде өз тараптарыңыздан. Осы вакцинаға қатысты айтарыңыз бар ма? Вакцинаның мәселесі өте маңызды. Мына әлемнің ғалымдары келіп отыр ғой. Мына адамзат 80-90% ауырып жазылып коллективный иммунитет болмағанша мына пандемияның көзі құрмайды. Екінші жолы вакцинамен сол 70-80% адамдар енгізу. Сол кезде ғана осы пандемия жоққа кетеді деп. Вакцинаны енді әрбір мемлекет қазір жарыс сияқты жүріп атыр ғой. Кім бірінші сол жақсы жұмыс жасайтын вакцинаны табады. Жаңалықтарды естіп атырмыз. Ана мемлекет бастады. Енді нағыз ғылым бойынша вакцина шығару бір жарым, ең қысқасы бір жыл керек уақыт. Потому что ол неден өтеді ғой, тексеруден. Бұл пандемияның алдын алу сіз үшін не? Азаматтар қандай жағдайда болу керек? Бұл вирустың алдын алуымыз үшін қалай сақтануымыз керек? Сақтанатын жолдар бәрі ақпарат, желілер ақпараттарда, жаңалықтарда айтылып отыр. Біз осы, біздің басшыларымыз, біздің президент осы ЧП-ні кіргізген уақыт өте уақытты болды. Ондай шаралар кіргізбесек, осындай жағдайға жетпесе жетіміз. Шетелдегі әсесе мына Европаның өкіметтерін көріп атырмыз, қандай жағдайда болып атыр. Желіден де бір хат келіп түскен екен көрерменімізден. Созылмалы ауруы бар адамдарға тест өтуге қандай да бір жеңілдіктер бар ма дейді? Жеңілдіктер болғанда қалай ол? Енді мәселен... Ондай адамдарға тесттен өткізу тегін, бірақ олар... Өз медицина қызметкерлер қай жерде қаралып отыр, сол жерден тізім жасап, анализден алып жіберуге болады бізге. Біз оны жасап береміз. Жақсы, рахмет. Алмас мырза, уақытыңызды бөліп келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Ертеңге дейін мен сіздермен қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Үйде болыңыздар.